кинчи Джан Дженкенын абидесы бозылды. Абидеге Кырым татар аскерлерінің адлары қошылғанындан үч күн кечкен сон белі олмаған шахыслар Кырым татар адларынен ташыларына парлады. Бұны Кремента Тарснешыры хабер әтті. Кырым татарларының адлары майысының алтысында қошылды. Майысының қозында саба абиделер парчаланған алда алды. Мамашай көйіндеке абидеде 64 аскерден 57-сі Кырым татар аскерінің адыеді.